Алаштың ардақтылары осындай атаумен Астанадағы Күләш Байсейітов атындағы ұлттық опера және балет театрында арнайы кеш өтті. 1937-38 жылдары республикада 100 мыңнан астам адам нақақ жаланың құрбанына айналып, соның 25 мыңға жуығы тергеусіз атылып кетті. Олардың қатарында Мәшһүр Жүсіп, Шәкәрім Құдайбердіұлы, Халел Досмұхамедұлы, Мағжан Жұмабай, Сұлтан Махмұт Торайғыров секілді алаш ардақтылары бар еді. Кештің көздегені ұлы тұлғалардың жарқын бейнелері арқылы жастар ұлтжандылық сезімін ояту, алаш арыстарының қайраткерлігі мен мұраларын таныту. Әдеби сазды кеште саясаттың құрбандары туралы деректі фильм көрсетілді. Патриоттық әндер шырқалып, өлеңдер оқылды. Биыл үстіміздегі жыл 2013 жылы Шәкәрім Құдайбердіұлы 25 жасқа, Мәшекенің Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы 125-ке, Халел Досмұхамедұлы 130-ға, Сұлтан Махмұт Торайғырұлы, Мағжан Жұмабаевтар 120-ға келеді. Ол кісілердің еңбектері қашанда өзекті болып естіледі, олар қашанда қазақ күрмірге жасай береді.